Жамбыл облысында жайылым жер өртеніп жатыр. Дала өрті Сарықоба орман шаруашылығының аумағында болуы мүмкін. Нақты мәлімет өрт ауыздықталғаннан кейін белгілі болады. Өңірлік орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы қызметкерлерінің айтуынша, осы уақытқа дейін 1000 гектардан астам ашық алқап жанып кеткен. Меркі жерінен шыққан өрт қазір Тұрар Рысқұлов ауданына жетті. Оттың неден тұтанғаны белгісіз, лапылдаған қызыл жалын дес берер емес. Тілсіз жаумен күрес жалғасып жатыр. Өртті сөндіруге 100-ге жуық адам мен 16 техника жұмылдырылған. Алдағы уақытта қосымша ақпарат беремін, егер кірген жағдайда.